Саламатсыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Күзде өңірдегі 426 мыңнан астам оқушы қашықтан білім алады. Оқуға қажетті техниканың тапшылығын тартқан балалар мен ұстаздар 100% компьютер құрылғылармен қамтамасыз етіледі. Қазіргі таңда дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бұл туралы облыстық білім басқармасының өкілдері мәлімдеді. Жаңа оқу жылындағы өзгерістермен бөлісу мақсатында өңірде жалпы ата-аналар жиналысы өтті. Шара онлайн форматта ұйымдастырылды. Жиында штаттық және қашықтан оқу жүйесінің ережелері түсіндірілді. Ұстаздар қауымы жаңа оқу жылындағы білім алудың бағалау жүйесін екінші тарапқа кеңінен әңгімеледі. Биыл корона індетке байланысты жарияланған карантинге орай балалармен кері байланыс жоқ пәндерде баға қойылмайды. Таңдаған платформаны ата-аналарға түсіндірді бүгінгі күнде. Қалай өткізілетін талаптары бар. Мысалы, асинхронды түрде дегенде мұғалім өздігінен қарым-қатынас жасай отырып, баламен түсіндіреді. Асинхронды түрде балаға тапсырма беріп, кері байланыс алу арқылы сабақтар түсіндіреді. Телевизиялық көрсетілімдер арқылы, балапан бағдарламасы арқылы қазақша, елдеріне түрінде орысша сабақтар жүргізіледі. Облыста мектепке жол акциясы басталды. Бүгін жетісулық лидер кезет еріктілер орталығы қаладағы аз қамтылған отбасы көппалалы ана Татьяна Леоноваға жәрдемдесті. Тек отағасының жалақысына күн көріп отырған шаңыраққа барып, қажетті оқу құралдарын табыстады. Үйіндегі үш оқушыға қалам қағаз сөмке үлестірді. Бұл отбасы жалдамалы пәтерде тұрады, мемлекеттен ешқандай жәрдем алмайды. Сондықтан бұл көмектің олар үшін маңызы зор. Айта кетсек, еріктілер тобы жаңа оқу жылына дейін 140 баланы қуантпақшы. Жоспар бойынша қайырымдылық акциясын 40 айына дейін жалғастырады. Қазір бүкіл Қазақстан бойынша акция жүріп жатыр мектепке жол. Соған байланысты бізде лидер кезет еріктілер орталығы осындай жағдайы нашар көпбалалы отбасыларға мектеп құралдарын жеткізудеміз. Бұл оқу құралдарын бізге Талдықорған қаласының жанашыр тұрғындары жеткізіп отыр. Егер де сіздер өз көмектеріңізді осы отбасыларға көрсеткілеріңіз келсе, жақсылық жасағыларыңыз келсе, біз лидер кезет еріктілер орталығына хабарлассаңыз болады. Және ақпаратты әлеуметтік желілерден де таба аласыздар. Алматы облысында қатты тұрмыстық қалдықтардың 14 полигоны бар. Олардың басым бөлігі аудандық және қала әкімдіктерінің балансында. Мұнда тұрмыстық қалдық толық жинақталады, алайда қайта өңделуі біріздікке қойылмаған. Өңірдегі осындай қоқыс полигонының бірі Көксу ауданында. Көксудағы Балпық ауылдық округінде аумағы 6 гектар болатын қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны бар. Биыл өңірлерді дамыту жобасы аясында аумағы қоршалыпты. Бюджеттен бөлінген 6 миллион 644 мың теңгеге. Алдағы уақытта жарық жүйесі де ретке келтірілмек. Бұл қоқыс алаңына қазір жауапты Көксу тазалық жауапкершілігі шектеулі мекемесі. Бұлардың өздерінің қойған жаңа тарифтары бар. Сол тарифтарына сәйкес осы жерге қатты тұрмыстық қалдықтарды жинақтайды. Тоннасымен есептелінеді, жаңағы үлкен машинелер, жеңіл машинелер, жаңа мотоцикл деп өздерін жаңа қойған тарифтарына сәйкес 500 теңге, 1000 теңге, 1500 теңге. Бүгінде қоқысты да табыс көзіне айналдыруға болады. Алайда Көксу ауданындағы қатты қалдықтардың өңделуі мен сұрыпталуында кедергілер бар. Бұл жерде қазіргі кезде утилизациясы қолға алынбаған, бірақ ішінде рекультивация жұмыстары жасалынады, жаңағы өздерінің жиналған қаражаттарынан. Одан кейін жаңағы өкіметтен де ақша бөлініп, осы жиналған мусорды рекультивация жасап, тегістеп, арғы өздерінің арнайы орындарына күреп, сонда жұмыстар жүргізіп жатыр. Алдағы жылдан бастап осы жиналған қоқыстарды қайта өңдеп, жаңағы кәдеге жаратуға жұмыстар алдыға жоспарға енгізілді. Бүгінгі күнге дейін де осы қатты тұрмыстық қалдықтарға жеке кәсіпкерлердің ұсынысы ретінде, ұсынысы негізінде осы жерге бірнеше кәсіпкерлер тартылып, қайта сұрыптауға жұмыстар жасалған болатынбыз. Енді ол жұмыстар жаңағы қандай да бір себептермен жүргізе алмады кәсіпкерлеріміз. Енді біз жаңағы аудандық жалпы бір қайта сұрыптауға жұмыс жасаймыз. Жалпы Көксу ауданындағы 34 елді мекеннен айына 150 тонна қоқыс шығарылады. Әр округ аумағындағы күл қоқысты жинақтау орындарынан полигонға жеткізіледі. Айта кетейік, бұл аймақта 18 тұрмыстық қалдықты жинақтау нүктесі белгіленген. Көксу ауданы бойынша осы санитарлық тазалық қоқыстарды тасымалдауға, тазалықпен айналысуға бізге арнайы 6 техникамыз жұмылдырылған, өзімізде бар.
сол техникалар және де мына санитарлық айлық уақытысында сенбіліктер өткізілген уақыттарда жеке кәсіпкерлер тарапынан да жаңағы үлкен қоқыс таситын көліктер немесе басқа да экскаватор, погрузчик деген сияқты көліктер ол жұмылдырылып отырады. Облыста қатты тұрмыстық қалдықтардың 14 полигоны бар, алайда олардың тек 11-і экологиялық стандартқа сай, яғни рұқсат құжаттары бар. Қоқыстар мен полигонның айырмашылығы неде деп мысалы елдер сұрақ қояды. Полигонда ол міндетті түрде өзінің техникалық процесі бар. Қалай оның жаңағы көмілетіндігі, оның қанша метрден кейін ол қандай топырақтармен жабылатын, оның міндетті түрде қанша сантиметр көтерілу керек екен, бәрі оның бәрінішіне жазылып берілген. Көксу аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесі басшысының айтуынша, қазір аймақтағы жабайы қоқыс тастау орындары жойылған. Тазалықты сақтау бойынша жұмыстар күнделікті жүргізілетінін айтады. Ал басты мәселе күл қоқысты сұрыптау жайы жоспарда екен. Ауа Алатау мекемесі арқылы қазір облыс бойынша жоба әзірленіп жатыр. Қазір жер бөлінді, қайта сұрыптау жаңа сортировкаға арналған орынға құрылысын жүргізіп, сол жобаны іске асыратын болса, алдымыздағы уақытта енді сұрыптаумен ол жолға қойылған, жоспарға енгізілген. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Дәрігерлерге алғыс. Әлем бойынша корона індеттен 15 миллион 700 мыңнан аса адамды айықтырып алды. Бұл медициналық мекемелерді ем алғандары. Үйде де ақ халықтар көмегімен емделгендер бір төбе. Өкінішке қарай қаралы хабар да аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 798 мың адам көз жұмыпты. Жер шарында 23 миллион адам вирус құрығына ілінген. Иран елі жаңа баллистикалық және қанатты зымырандарын таныстырды. Жаңа техникаға қастандықпен қаза тапқан елдің бұрынғы генералы Касем Сулейманидің есімі берілген. Зымыранның шу қашықтығы сағатына 1400 шақырым. Бұл ел ақыштың енгізген халықаралық санкцияларына байланысты шетелден арсенал сатып ала алмайды. Сондықтан мұндағылар қару-жарақ индустриясын өз күшімен дамытып жатыр. Apple-дың нарықтағы құны 2 триллион доллардан асты. Осылайша iPhone өндіруші корпорация осы межеге жеткен алғашқы америкалық компания атанды. Жыл басынан бері аталған IT мекеменің акциялары 59%-ға қымбаттаған. Айта кетейік, соңғы 2 жылда Apple-дың құны 2 есеге өсті. 2018 жылы оның биржадағы бағасы 1 триллион доллар еді. Қытайдағы Будданың алып мүсініне қауіп төнді. Сычуан провинциясындағы тасқын салдарынан ең үлкен ескерткішке зақым келуі мүмкін. Қазір су мүсіннің табанынан асады. Табиғат апатына байланысты Сычуанда қауіптің ең жоғары деңгейі жарияланған. 130 мыңдай тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қыркүйекте Армениядан әкелінген көліктерді тіркеу аяқталады. Яғни шетелдік темір тұлпар иелері 10 күн ішінде техниканы есепке қоюы тиіс. Заңға бағынбағандардың көлігі айыппұл тұрағына қойылады. Сондықтан армяндық көлік иелері 12 мың теңге төлеп машинаны заңдастырғаны дұрыс дейді тәртіп сақшылары. Олар бірінші қыркүйектен бастап мүдделі органдармен бірлесіп тіркелмеген көліктерді анықтауға бағытталған рейд өткізеді. Жалпы Алматы облысында бүгінге дейін осындай 300-ден астам көлік заңдастырылған. Также для осуществления временной регистрации необходимо. Уақытша тіркеуге қою үшін жергілікті мамандандырылған орталыққа келу қажет. Армян көліктері тіркеуден өткеннен кейін сары түсті фондағы нөмірлер беріледі. Жергілікті аймақтың коды міндетті түрде көрсетіледі. Міне, мынандай сары түсті. 5-ші аймақ, яғни Алматы облысында тіркеуде. Егер азамат көлігін тұрақты тіркеуге қойғысы келсе, оған кедендік салық пен утилизация үшін қаржы төлеуі тиіс. Бұл көп қаражатты талап етеді. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.